Алматыда тағы бір автобус апаты болды. Апатты оқиға дәл осы жерде болған. Аялдамада тұрған автобусқа жүк көлігі келіп соқтығысқан. Ал ол жолдың жиегіндегі үйге соғылған. Жол апатынан 9 адам зардап шекті. Дәл қазір бір жолаушы жансақтау бөлімінде жатыр. 137-ші бағыттағы автобус дарбазаға соғылғанда үй иелері шырт ұйқыда жатқан. Қатты дыбыстан бірден ояндық дейді. Оқиға болған кезінде ол шамамен 9:15-те. Бір мезетте дүрсілдеген дауыс шықты. Сол уақытта мен далаға шықтым да үйдің алдында автобус тұрған көрдім. Бұл айналаға қарасам, жараланған адамдар да бар екен. Полиция қызметкерлері де жүр екен. Алматы қалалық полиция департаменті аталмыш оқиғаға қатысты пікір білдірді. Әшімов көшесі бойымен солтүстік бағытта келе жатқан жүк көлігінің жүргізушісі Шаляпин көшесінің солтүстігіндегі аялдамаға тоқтаған 137-ші бағытта қоғамдық көлікпен соқтығысқан. Инерция салдарынан қоғамдық көлік жолдың шығыс жағына шығып кетіп, жеке тұрғынның үйдің қоршауына соқтығысқан. Алдын ала мәлімет бойынша жол көлік оқиғасы салдарынан автобустың 9 жолаушысы зардап шекті. Жол көлік оқиғасының басқа да мән-жайлары анықталуда. Дәрігерлердің айтуынша, 2 адам ауыр жарақаттанған, қазір ауруханада тиісті ем алып жатыр. Қажетті медициналық қарап тексерулер деген кейін 2 пациент политравма бөлімшесіне жатқызылды. Соның ішінде реанимация залына жеткізілген пациенттер бар. Екі пациенттің жағдайы тұрақты ауыр, қалған пациенттер қажетті медициналық қарап тексерулерден кейін тұрақты мекен жайлары бойынша амбулаториялық емдеуге жіберілді. Ал автобус жүргізушісі психологиялық соққы қалған. Батыс Қазақстан облысында бір ауылдың 3 қызы суретке түсеміз деп суға батып кетті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің дерегінше қайғылы оқиға Ақжайық ауданындағы Мерген ауылында болған. Су жағасында суретке түсеміз де келеміз деген қыздарын ұзақ күткен ата-анасы кейін Жайық өзенінің бойынан олардың велосипеді мен киімін тауып алыпты. Осыдан кейін жанұшырып құтқарушылар шақырған. Жайық өзенінен белгілеген жерде шомылу кезінде суға батып кеткен 3 кәмелет жасына толмаған қыз баланың денесі табылған болатын. Үшеуі 3 үйдің балалары бөлек. 2010-2011 жылы туған жасөспірім қыздар. Үшеуі бір ауылдыкі, бір мектептің оқушылары. Биыл тыйым салынған жерде суға түскен 8 оралдыққа айыппұл салынған. Бірақ айыппұл суға кеткендерді азайталар емес. Өйткені өңірдегі өзен көлдердің жағасы шомылуға лайықталмаған. Осындай жабайы жағажайдың жалпы саны 100-ден асады. Ал оның бәрін бақылау мүмкін емес. Сондықтан сақтықты ұмытпаған жөн дейді құтқарушылар. Елімізде газ қымбаттады, бірден 14%-ке өскен. Бұл туралы энергетика министрі Алмасадам Сәтқалиев айтты. Былтыр халықтың 60%-ы, яғни 12 миллион адам газбен қамтылған. Биыл бұл жұмыс жалғасады, ол үшін бюджеттен 89 миллиард теңге бөлінді. Үкімет мұнымен шектелмеді, тез әрі тиімді жұмыс жүру үшін тағы 105 миллиард қосты. Бұл 300 мыңнан аса тұрғынды табиғи отынмен қамтып, 1700 шақырымнан аса желіні жаңартуға мүмкіндік береді. Газ тарату құбырлары бойынша жабдықтарды жөндеу, газ құбырлының тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Тұтастай алғанда газ тасымалдау жүйесін күзгі қысқы кезеңге дайындау графикке сәйкес жүріп жатыр. Және оны осы жылғы 15-ші қыркүйекке қарай аяқтау жоспарланып отыр. 2030 жылға дейін елімізде 4 газ өңдеу зауыты ашылады. Бұдан бөлек 182 ақауы бар құбыр ауыстырылады. Биыл 6,5 миллиард текше метр табиғи отын өндіру жоспарланып отыр. Ол өткен жылмен салыстырғанда 2,3%-ке жоғары. Газ өндіру мен өңдеу көлемінің ұлғаюына қарамастан, көгілдір отынның тапшылығы бар. Қашағанда және Жаңаөзенде газ өңдеу зауыттарын салу тым ұзаққа созылып кетті. Үкімет басшысы бұл проблеманы дереу шешуді тапсырды. Газ тапшылығына жол бермеу маңызды. Қуат көздерін арттыру үшін инфрақұрылымды жаңғыртуды және газды барлау мен қайта өңдеуге инвестициялар тартуды жеделдету қажет. Үкіметке азаматтардан газбен жабдықтау мәселесіне қатысты көптеген арыз шағымдар келіп түсуде. Тиісті мекемелер бірінші кезекте халыққа сапалы қызмет көрсетуге жұмылдырылуы қажет. Туындаған проблемаларды дереу шешу керек. Былтыр газ қозғалтқышы бар автокөлік саны 582 мыңға жетіп 12%-ке артты. Сұйытылған газ бағасының төмендеуіне байланысты көбі осы отын түріне көшкен. Осылай жалғаса берсе, табиғи отынға деген тапшылық 25%-ға жетуі мүмкін.
Жылдан жылға елімізде шегірткелердің таралу аумағы үлкейіп барады. Былтыр 1,6 миллион гектар аумаққа өңдеу жұмыстары жүргізілген. Ал биыл 2,5 миллион гектарға үйірлі шегірткенің таралуы болжануда. Ең көп таралу Ақтөбе, Қостанай және Түркістан облыстарында күтіліп отыр. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Ермек Кенжеханұлы мәлімдеді. Оның айтуынша, шегірткенің жаппай көбеюі ауыл шаруашылығы жерлері мен егістіктерге үлкен қауіп төндіріп отыр. Үйірлі шегірткелерді өңдеу жұмыстарына бюджеттен 8,1 миллиард теңге қаражат қарастырылған болатын. Оның ішінде республикалық бюджеттен 4,2 миллиард қарастырылса, үкіметтің резервінен қосымша 3,9 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қаражаттардың барлығы осы зиянкестерге қарсы препараттарды сатып алу жұмыстарын ұйымдастыруға, тиісті пестицидтерді оны сақтауға, уақытылы осы өңдеу жұмыстарын ұйымдастыруға, осы мердігерлермен тиісті уақытылы келісімшарттар жүргізілген болатын. Қырғызстан Ауғанстанда өндірілетін Royal газдалған сусынын сатуға тыйым салып жатыр. Өткен оның құрамында балалардың белсенділігі мен зейініне теріс әсер ететін Азарубин Е122 бояғыш анықталған. Нәтижесінде Ош қаласындағы сауда орындарында сусындар тәркіленіп, сауда желілерінің басшыларына ескерту жасалды. Бірақ Қазақстан оған тыйым салмайды. Мамандардың айтуынша, өнімнің елімізде сатылуына жол бермеуге құқықтық негіз жоқ. Жасалған зертханалық талдау нәтижесінде Е122 Азарубиннің газдалған сусын өндірісіне қолдануға рұқсат етілетінін айтады. Ескеретін жағдай, 1 килограммына 50 миллиграмм қоспа аспау керек. Яғни осындай санитарлық нелер бар, талаптар бар. Осы талаптар бұзылмаса, ол ешқашанда былай жалпы адам денсаулығына зиянын келтірмейді. Енді біздің алдағы уақытта осы бақылаулық сатып алуды жүзеге асырғаннан кейін сосын зертханалық талдаулар жүргіземіз. Соның нәтижесі бойынша біз нақты айтатын боламыз. Барлық кәсіпкерлік субъектілеріне өнімнің сәйкестік декларациясы жоқ болғандықтан оны сатуға шығармай тұра тұруын ескертуді ұсындық дейді мамандар. Индустрия және құрылыс министрлігі өтелі алым бойынша алдын-ала шешім шығарды. Олар бастамашыл топтың уәждерін қанағаттандырмады. Бұл туралы Алматыда өткен қоғамдық тыңдау барысында айтылды. Басқосуға мүдделі министрліктер мен ведомстволардың, салалық қауымдастықтардың, көлік өндірушілердің өкілдері, мәжіліс депутаттары мен қоғам белсенділерінің бастамашыл тобы қатысты. Олар өтелі алымынан бас тартудың дәлелді себептерін көрсетті. Көлік паркін жаңартпай, көлеңкелі экономиканы жоймай, өтелі алымын азайту мәселесін көтеру бекер деп отыр. Өтелі сбор туралы мен бір рет айтамын. Біздің министрлік нақты бір рет бүгін айтты. Өтелі сбор алынбайды. Первичка алынбайды. И төмен демейді. Евразия қодақта 5 мемлекет. Әр шешім 5 мемлекет бәрі. Сол шешімі бәрі қол қоймаса, шешім қабылданбайды. 2023 жылы жиналған 4,1 миллион тонна қалдықтың 3,1 миллион тоннасы полигондарға көмілген. Заманауи мегаполисте қатты тұрмыстық қалдықтардың жиналуы жылына бір адамға 300 килограммға жетеді. Ал жан басына шаққандағы қалдықтардың жыл сайынғы өсімі 6%-ті құрайды. Бұл халықтың өсу қарқынан 3 есе жоғары. Тұрмыстық қалдықтар үйінділері үлкен қауіп төндіреді. Бұл мәселелерді шешуге бағытталған қайта өңдеу жинағы. Естеріңізге сала кетейік, өтелі алымға қатысты петиция көктемде басталған болатын. Оған 50 мың қазақстандық қол қойған, бірақ автосарапшылар уәжді негізсіз деп отыр. Бастамашылар келтірген дәлелдерді зерделей келе, олардың статистикасын зерделей келе, олардың дәлелдері шындыққа сәйкес келмейді деген қорытындыға келдік. Я, олар тыңда өте жағымды, әдемі сөйлейді. Бұл жай ғана арзан танымалдық деп есептейміз. Кездесу 3 сағатқа созылды. Соңғы шешімді бірер күнде министр мәлімдейтін болады. Отандық өнімді жеке құрылыстарға пайдалану аясын кеңейту қажет, тіпті оны заңнамалық тұрғыдан реттеу керек. Бұл туралы өндіріс орнына барған сенатор Бибігүл Жексенбай айтты. Ол шағын өндіріс орындарына осылай қолдау білдіріп, тұрақты нарық қалыптастыру керек дейді. Айта кетейік, депутат барған өндіріс орнының іске қосылғанына небәрі 6 ай ғана болған. Онда бүгінде құрылысқа қажетті тауарлар өндіріледі. Материалдардың көпшілігі сол талаптарға сәйкестігі қуантады. Тұрақты түрде қаншама жұмысшыларды жұмыспен қамтамасыз етіліп отыр. Олардың әлеуметтік мәселелерін жалақылары, жаңағы оның барлығы осындай шағын өндіріс орындарын барынша көбейту біздің негізгі мақсатымыз.
Петропавлда 50 көпқабатты үй ыстық сусыз отыр. Көпшіліктің айтуынша проблема жаз бойы жалғасып келеді. Мәселен, Жасөркен шағын ауданының тұрғындары сәуір айынан бері ыстық судан таршылық көруде. Айтуларынша су магистралінде ақау 2 апта бұрын пайда болған. Бірақ құзырлы органдар бұған бейжай қарап отыр. Авария болып, я ыстық су өшірілді. Енді соны 2 жұма бойы ештеңе істемей, біз ыстық сусыз болдық. Жұрт электр энергиясына да жармай отырғандарын айтады. 5 зәулім баспана 4 жылдан бері жарықты уақытша орнатылған трансформатор арқылы алып отыр. Қондырғының қуаты жетпей, тоқ жиі сөніп қалады дейді. Тамақ іше алмаймыз, жарық болмаса. Лифт тоқтайды, жоғарғы этажға көтерілу өте қиын. Үлкен кісілерге де, жастарға да болсын. Мен өзімді мысалы, балам бар, бірінші группадағы инвалид, өте қиын бізге. Ыстық су жаз бойы бірнеше рет ұзақ уақытқа өшірілген. Қалалық әкімдік өкілдері жұмыстың сағызша созылуын жолдарды жөндеу мен құбырларды ауыстыру сынды себептермен байланыстырып отыр. Бүгін 27 қосылды дейді ыстық суға. Қалғандарына жұмысшылығы жүріп отыр. Мынау жамбылы Алтынсаринында ремонт жүріп жатқан себебі бойынша осы қалғандар 23 үйлер бар. Оларды да тезірек ыстық суға қосамыз. Облыс орталығында 2000-ға жуық көпқабатты үй бар. Жаздың басында коммуналдық компания құбырларды тексеру қажеттігін алға тартып, тұтас қала бір айға ыстық судан ажыратылған еді. Алайда жағдай әлі күнге дейін оңалмай отыр. Астанада Бұқар Жырау көшесін жөндеу жұмыстары бітер емес. Құрылыс басталған 2016 жылдан бері үш мердігер ауысқан. Тұрғындардың айтуынша жұмысшылар жерді қазып тастағанда қайта оралмаған. Аяқсыз қалған құрылыстың кесірінен енді жүріп тұру қиын дейді. Биылдың өзінде бірнеше рет жол апаты болған. Жолдың қай бөліктері жабық екенін білетін жүргізушілер ойықты жауып тұратын бөгеттерді айналып өтетін, ал білмейтіндер бөгетті басып өтетін. Соның салдарынан көлік апаты жиі болады. Біздің көшеде мопедпен жүрген жастар осы бөгетке соғылып айналып құлаған. Оларды жедел жәрдем алып кетті. Осы жағдайдан кейін әкімшілік жолды жауып тастады, ал жұмысшылар жолды одан сайын қазып осы күйі тастап кетті. Жолдың жыры биыл да бітпейтін көрінеді. Жауаптылардың айтуынша жол жөндеу жұмыстары келер жылдың қазан айына дейін созылмақ. Аталған учаскеде жол құрылыс жұмыстары толық көлемде аяқталған жоқ. Номер 37-ші көшеден Тәуелсіздік даңғылына дейінгі учаскеде Бұқар Жырау көшесінің құрылысы жобасы бойынша жұмыстар ағымдағы жылы жалғасатын болады. Тиісінше абаттандыру жұмыстары аяқталғаннан кейін учаске тиісті жағдайға келтіріледі. Бұқар Жырау көшесі бойынша Қайсенов көшесінен Әл-Фараби даңғылына дейінгі жол учаскесі ағымдағы жылы аяқталады. Елімізде жыл басынан бері 10000-ға жуық интернет алаяқтық дерегі тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4%-ке көп. Яғни жарты жылдық ішінде интернеттегі алаяқтық 9936-ға, онлайн саудада 2619-ға жеткен. Бас прокуратураның құқықтық статистика комитетінің мәліметінше, көбіне қалдық онлайн сауда жасау кезінде сан соғып қалатын көрінеді. Айта кетейік, қазір интернет алаяқтық дерегі бойынша Астана мен Алматы қалалары көш бастап тұр. Қостанайда таза Қазақстан жалпыұлттық науқаны жалғасып жатыр. Экологиялық акцияға қала тұрғындары да белсенді атсалысып, көп қабатты үй ауласын көгалдандырып, аумағын абаттандыруда. Қала билігі ажар кірген ауланы үлгі ретінде көрсетіп, көпшілікті игі бастамаға жаппай қатысуға шақырды. Айта кетейік, акция басталғалы аймақта 52000-нан астамаға шегіліп, 323 гүлзар абаттандырылды, 170000 тонна қоқыс шығарылды. Бейсенбілікке 370000-нан астам адам қатысып, 354 техника тартылған. Таза Қазақстан акция барысында біз осындай жақсы ауланы көрсетіп жатырмыз. Тұрғындар ауласын осылай жақсы ұстасын деп соған шақырамыз. Қызылордалық азамат туған ауылын көркейтуге үлес қосуда. Бесарық елді мекеніндегі бастамаларды жұртшар сайтады. Меценат шаруашылық жұмысын жандандырып, тұрғындарды жұмыспен қамтып отыр. Одан өзге ескірген аллея ауылдағы орталық алаңды жөндеп жатыр. Оған өз қалтасынан 37 миллион теңге бөлген. Жақында фризаутын іске қоспақ. Тұрғындардың әлеуметтік жағдайын көтеруге, тіпті баспаналы болуына да сеп болып жүр. Бесарықтың берекесін келтіріп, мерейін арттырған азаматқа ел дән риза. Елдің әлеуметтік даму жағдайына, экономикалық даму жағдайына қаржылай жағдай көмектесіп тұрады. Елдің ішкі әлеуметтік мәселелерін араласып, халықпен тығыз байланыста шаруашылық жылдан жылға дамып келеді. Өзі бұрынғы іргелі шаруашылықтардың ізінде келатқан ел, оның үстіне көгеріп көктеп даму үстінде жылдан жылға ілгері қарай өсім бар, малдан да жаннан да